Балет би өнерінің биік шыңы десе де болады. Ақмола облысында бұрын-соңды болмаған балет би үйірмесі 1964 жылы Степногорск қаласында ашылды. Оған 1979 жылы халықтық атағы берілді. Әріптесім Лаура Дәулетбек баяндайды. Бойжеткен қызарға бидің қырсырын ерекше менгеруге жетекшілері Светлана Лузина көмектесуде. Жалғыз өзі үш би тобына дәріс береді. Бұрындылар тек балетпен шектелмей, сондай-ақ ұлттық биді де меңгеруде. Жеткіншектерді биге балу арқылы рухани ләззат аламын, дейді Светлана Викторқызы. У нас 25 девочек. Бізде 25 қыз және бір ұл бар. Балаларды балет мектебінің жүйесі бойынша үйретемін. Классикалық би міндетті түрде. Сондай-ақ халықтық сахналық бимен де айналысамыз. Біз орыс, татар, неміс және қазақ ұлттық би лерін билейміз. Әрине, қазақ бейі күрделілеу, бар күшігерінсі салып, үйреніп жатырмыз. Сахналық өнер саналатын балеттің екінші бір мазмыны музыкалық образлар арқылы ашылатын спектакль. Ал бұл бұрымдылардың балет бейіне деген жаңа бір көз қарасын ашып, бей туралы біраз нәрсе ұғынуға өз септігін тигізуде. Я хожу на балет 9 лет. Мне нравится этим заниматься, мне нравится классический вид искусства. Я хожу на балет 4 года. Нравится заниматься балетом, люблю выступать на сцене и нравится классический танец. Ата-аналар балет үйірмесінің жұмыс істеп тұрғанына риза. Балет ұжымдық еңбек. Жалпы елімізде балет өнеріне биыл 90 жыл. Лаура Дәулетбек, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.